мемлекет өз азаматтарынан конституцияда көрсетілген белгілі бір әлеуметтік талаптарды қатаң орындауды талап етеді. Ал оны орындамаған ретте азаматтарға заңда көрсетілген негізде моральдық немесе құқылық жауапкершілік жүктеледі. Бүгін біз бағдарламамызда Темір аудандағы қылмыстардың ахуалы туралы заң тілімен айтатын боламыз. Армысыз көрермен, эфирде заң тілімен бағдарламасы. Бағдарламамыздың бүгінгі тақырыбы Темір аудандағы қылмыстардың ахуалы. Ал мұны біз бүгін Темір ауданы прокурорының орынбасары, кіші әділет кеңесшісі Алдияров Ерназар Смағұлымен талқылайтын боламыз. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Ерназар Смағұлы, ең бірінші көрермендерімізге түсінікті болу үшін Темір ауданы мен аудандық прокуратура туралы қысқаша мәлімет беріп өтсеңіз. Сұрағыңызға көп-көп рахмет. Енді баршамызға белгілі, Темір ауданы Ақтөбе облысының оңтүстік беткейінде орналасқан, жердің көлемі 12.000 шаршы шақырымды құрайды. Халқының саны 37.000 халықтан тұрады. Енді жаңа атап өткендей, Ақтөбе облысының жерінің сол 4% Темір ауданына тиесілі. Темір аудандық прокуратурасына тоқталатын болсақ, Темір аудандық прокуратурасы Темір ауданының Шұбарқұдық кентінде орналасқан 2015 жылы заманауи құрылғылармен жабдықталған жаңа ғимарат қолданысқа берілді. Қазіргі таңда сол ғимаратта 4 қызметкер қызмет жасайды. Енді қазіргі таңда аудандағы құқық бұзушылықтың ахуалы жөнінде қысқаша баяндап берсеңіз. Жалпы ауданда криминогендік жағдай тұрақты. Қылмыстың деңгейі өткен жылмен салыстырғанда сол бірдей өсім жоқ. Енді көрермендерге түсінікті болу үшін айта кететін болсақ, соңғы 3 жылда өте қарқынды төмендеу бар. Қылмыстық құқық бұзушылықтың, яғни 2016 жылы 20% төмендесе, 2017 жылы 19%, 2018 жылы 15%. Қылмыстың көлемі деңгейі төмендеген. Бұл өте жақсы көрсеткіш. Бұл бағыттағы жұмыстарды алдағы уақытта да жалғастыратын боламыз. Енді қылмыстың жалпы сипатына тоқталып кететін болсақ, жалпы жасалатын құқық бұзушылықтардың 70% ол орташа кішігірім ауырлықтағы қылмыстық құқық бұзушылықтар. Оның басым бөлігі меншікке қатысты қылмыстық құқық бұзушылықтарды құрайды. Енді меншікке қатысты қандай қылмыстар жатады дегенге ашып тоқталып кететін болсақ, ол меншікке қатысты қылмыстар тонау, қарақшылық, бөтеннің сеніп тапсырған мүлкін ысырап ету, алаяқтық, ұрлық дерегіне қатысты қылмыстар. Енді осының ішінде Темір ауданы бойынша статистикалық мәліметтерге сәйкес орын алатын қылмыстардың 70% осы ұрлық құрап отыр. Дегенмен биылғы жылғы 6 айдың қорытындысы бойынша ұрлыққа қатысты тіркелген қылмыстар 10%-ға төмендеді. Оның ішінде ұялы телефон ұрлығына қатысты қылмыстар 36%-ға, пәтер ұрлығына қатысты 11%-ға азайып отыр. Мал ұрлығына қатысты қылмыстар өткен жылғы деңгейде қалып отыр. Енді жалпы бір сөзбен айтқанда, аудандағы криминогендік жағдай тұрақты. Өзіңіз атап өткендей, аудандағы кең етек алып отырғаны ұрлыққа қатысты қылмыстар екені байқалады. Осы ұрлықтың алдын алуға бағытталған қандай нақты шаралар қабылдануда және осы ұрлықтың ашылу жағдайы қалай? Енді қылмыс қай қоғамда да орын алған, оның ішінде ұрлық бұрыннан келе жатқан, ерте заманнан келе жатқан қылмыс түрінің бірі. Дегенмен тек біздің міндетіміз осы қылмыстың алдын алуға, оның ішінде ұрлықтың алдын алуға бағытталған нақты шараларды қабылдап, қоғамдық қауіпсіздікті қамтамасыз ету болып табылады. Енді сұрағыңызға жауап беретін болсам, тек осы қылмыстық құқық бұзушылықпен күресетін ол тек қана құқық қорғау органдары емес, оған жергілікті атқарушы органдар да, прокуратура органдары да атсалысуы қажет. Ағымдағы жылы атқарылған шараларға тоқталатын болсақ, осы соңғы 2 жылдан бері облыс әкімінің бекітуімен ұрлыққа тосқауыл атты арнайы жоспар бекітіліп, сол жоспар аясында бірқатар шаралар жүзеге асырылып жатыр. Енді нақты біздің ауданымызда қандай шаралар жүзеге асырылғанына тоқталатын болсақ, осы жоспарды жүзеге асыру мақсатында аудандық құзырлы органдардың арасында, оның ішінде жергілікті атқарушы орган, құқық қорғау органдарының басшыларынан тұратын арнайы бірігіп іс-қимыл жасайтын топ құрылды. Сонымен қатар мына барлық елді мекендерде, ауылдық округтерде де
мал бағуға арналған арнайы бақташылар бекітілді, яғни қазіргі таңда малды кезекпен бағу толықтай ұйымдастырылды. Сонымен қатар ауданның үлкен кенттерінде, оның ішінде мына Кеңкеяқ, Шұбарқұдық кенттерінде көшелерде, қоғамдық орындарда бейнебақылау камералары орнатылды. Аталған бейнебақылау камераларының барлығы аудандық ішкі істер бөліміне өткізілді. Яғни аудандық ішкі істер бөлімінің қызметкерлері сол өздерінің кезекші бөлімінде отырған қоғамдық орында болып жатқан жағдайды бақылап, тез шұғыл әрекет жасауға мүмкіндік алды. Сонымен қатар қараусыз жүрген малдарды қамауға арналған айыппұл тұрақтары ашылды. Және құзатсыз мал тасымалының жолын кесу мақсатында рейдтік шараларды ұйымдастыруды қолға алдық. Осы ағымдағы жылдың өзінде осы рейдтік шаралардың нәтижесінде 17 азамат заңсыз емес, енді құжатсыз мал тасымалдаған үшін әртүрлі әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Сонымен қатар аудан көлемінде орналасқан ломбард және түсті темір қабылдау айналысатын кәсіпкерлермен осы ұрлыққа қатысты ақпарат алмасу жөнінде арнайы меморандум жасалды. Осы іс-шаралардың бәрін жүзеге асыруына осы прокуратура органы мұрындық болды. Осы атқарылған шаралардың нәтижесінде қазіргі таңда ұрлыққа қатысты қылмыстардың азаюына қол жеткізіп отыр. Сонда қылмысты жасайтын кімдер және олардың портретін қалай сипаттайсыз? Ауданда қазіргі таңда 88 тұлға қылмыстық жауапкершілікке тартылды. Статистикалық көрсеткіш бойынша осы жылдың. Енді соның ішіндегі 7-еуі әйел адам, 6-ауы студент жастар. Сонымен қатар осы қылмыс жасайтын тұлғалардың көбісі 80% ол жұмыссыз азаматтар. Және олардың жас ерекшеліктері 20 мен 40 арасындағы азаматтарды құрайды. Енді жалпы аудандағы қылмыстық құқық бұзушылық жасайтын азаматтардың жалпы портреті осындай. Бас бостандығынан айыру орындарынан шыққан адамдарды және шартты түрде сотталғандарды жұмыспен қамту басты мәселелердің бірі болып табылады. Өйткені өмірден өз орнын табалмаушылық та адамды қылмыстық әрекеттерге қайта баруға итермелейді. Сондықтан сотталғандар жаза мерзімін өтеп шыққаннан кейін де дағдылы жұмыспен қамтылуы барынша ойластырылған. Мемлекет олардың тағдырына немқұрайлы қарамайды. Есесіне оларға қоғамымыздың толыққанды мүшесі ретінде қарап, жазасын өтеп босағаннан кейін жаңа өмірге бейімделуіне қолдау көрсетеді. Жыл сайын Ақтөбе қаласының әкімдігімен бас бостандығынан айыру мекемелерінен босатылып шыққан және пробация қызметінде есепте тұратын тұлғаларды жұмысқа орналастыру үшін жұмыс орындарына квота белгілеу бойынша қаулы қабылданады. Бұл қаулыда қала мекемелерінің қызметкерлерінің тізімдік санынан 4% квота белгіленеді. Бізде ай сайын бекітілген жоспар бойынша жәрмеңкелер өтеді. Сол жәрмеңкелерге міндетті түрде қылмыстық атқару жүйесі департаментіне хат жолданып, аталған тұлғаларды қатыстыру сұралады. Келген тұлғаларды бос жұмыс орындарына жолдама мен жібереміз. Ал биылғы жылға келетін болсақ, 1 тамызға 179 адам жолығы отыр бас бостандығынан айыру мекемелерінен және пробация қызметі есебінде тұратын тұлғалар. Олардың 54-і белсенді шаралармен қамтылды. Ақтөбе облысының әкімдігі түзеу мекемелеріне жұмыспен қамту орындарының мамандарын жібереді. Олар сотталғандармен босатылу алдында және жазасын өтеу сатысында түсіндіру жұмыстарын жүргізеді. Сотталғандарға Қазақстан Республикасының халықты жұмыспен қамту туралы заңын түсіндіреді. Құқықтық сауаттылығын арттыру және босатылғаннан кейін нарықтық қатынастар жағдайында оларды бейімдеу мақсатында ақпараттық кездесулер, әлеуметтік-экономикалық тақырыптарында сабақтар тұрақты түрде өткізіледі. Бас бостандығынан айыру орындарынан босатылған әрбір адам жұмысқа орналасу тәртібі туралы ақпараты бар жадынама алады. Көбінесе бұл тұлғалар мамандығы болмайды. Сондықтан біз алдымызға келген адамдарға барлық жұмыспен қамтудың белсенді шараларын ұсынамыз. Сонымен қатар қайта даярлау курстары, яғни бұл жерде бізде 1 ай және 3 ай көлемінде оқытылады. Тегін түрде жол ақысы төленеді.
әртүрлі жұмысшы мамандықтарына оқытылады. Мысалға, 2018 жылы бізде бас бостандығына айыру мекемелерінен және пробация қызметінде есебінде тұрған 19 адам қайта даярлау курстарын тәмамдап жұмысқа орналастырылса, бұл 9 адам оқытылып жатыр. Таңдайтын мамандықтары автоэлектрик, электромонтажник, электрик, газоэлектросварщик. Осындай жұмысшы мамандықтарға оқытылады. Қылмыс бар жерде жаза бар. Қылмыскерлерді жазалау мәселесіне қатысты ақпарат бере кетсеңіз. Біздің ауданымыз бойынша бүгінгі таңда 30-ға жуық адамға қатысты қылмыстық іс сот қарауына жолданды. Олар бойынша сотпен қаралып, әртүрлі жазалар тағайындалды. Сот үкімімен енді сол жаңа 30-ға жуық адамға қатысты қылмыстық іс жолданды дейтін болсақ, аудандық сотпен қаралған болса, оның 20% тараптардың татуласуына байланысты тоқталды. Енді Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінде тәртібі бойынша, егер сотталушы жәбірленушіге келтірілген зиянды толықтай өтеп, өзара татуласқан жағдайда орташа және кішігірім ауырлықтағы қылмыстарға қатысты қылмыстық істер тоқтатылады және сотталушы жауаптылықтан босатылады деген бар. Осы заңның тәртібінде 20% қаралған қылмыстық істің тоқтатылып, қалған бойынша әртүрлі сотпен жазалар тағайындалды, қазіргі таңда орындалды. Ерназ Асмағұлұлы, бүгінгі таңда прокуратура органдары сотқа дейінгі тергеудің заңдылығын қадағалауға ерекше назар аударып отыр. Осы бағытта прокуратура қызметінде қандай жаңашылдықтар бар? Осыған тоқталып өтейік. Әрине, қандай да болмасын себептермен қылмыстық процеске араласқан азаматтардың құқығын қорғауға ерекше мән береміз. Енді сөздің шыны керек, кейбір жағдайда осы қылмыстық процеске қатысушылардың құқық қорғау органдарының қызметіне көңілдері толмай жатады. Осындай мәселелердің алдын алу мақсатында 2017 жылдан бастап облыс прокурорының бастамасымен аудандық полиция бөлімінде кезекші прокурор кабинеті енгізілді. Яғни кезекші прокурор дегеніміз сол ішкі істер бөлімінде отырбақ, барлық істердің заңдылығын қадағалап, және ол істерді сол жерде отырбақ сотқа жіберуге мүмкіндік алды. Екіншіден, сол полиция бөліміне келген кез келген азамат кезекші прокурорға жолыға алады. Бүгінгі таңда 30-ға жуық адам кезекші прокурордың қабылдауында болып, заңға кеңес алды, олардың кейбір өтініштері дереу сол жерде шешілді. Екінші, мына тергеудің ашықтығын қамтамасыз ету мақсатында аудандық полиция бөлімінде айқын кабинет, орысша айтқанда прозрачный кабинет деген енгізілді. Қазіргі таңда жүзеге асырылды. Ол да 2017 жылдан бастап жүзеге асырылып кетті. Яғни барлық тергеушілер мен жедел уәкілдердің кабинеттеріне бейнебақылау камералары орнатылды. Аталған бейнебақылау камералары кезекші прокурордың кабинетіне және күту залына полиция бөліміндегі шығарылды. Яғни кезекші прокурор сол өзінің кабинетінде отырлық тергеушілермен, құқық қорғау органдарының қызметкерлерімен тергеу әрекеттерін қалай жүргізіліп жатырғанын бақылай алады, қадағалай алады. Екіншіден, сол күту залында отырған азаматтар тергеушімен тергеу әрекеттерінің қалай жүргізіліп жатырғанын толықтай бақылауға мүмкіндік алды. Бұл енді біз үшін ұтымды болды. Ұтымды жағы құқық қорғау органдарының полиция қызметкерлерімен процеске қатысушыларға қысым көрсету, зорлық-зомбылық көрсетудің толықтай шешті жолын кесті деп айтуға болады. Ондай дерек бүгінгі таңда бірде бір тіркелген жоқ. Екіншіден, полиция қызметкерлерінің заңсыз әрекетіне қатысты арыздардың 30%-ға дейін төмендеуіне алып келді. Яғни бұл саладағы жұмыстардың өзі бір жүйеге келе жатқанын көрсетеді. Сонымен қатар осы тергеу сапасын арттыру мақсатында процестік прокурор деген ұғым енгізілді. Бұл ұғым 2015 жылдан бастап енгізілді. Қазіргі таңда бірақ кең қолданысқа енгізілді. Біздің ауданымызда күрделі істер бойынша, ауыр қылмыстық істер бойынша процесс прокурорын тағайындауды біз тәжірибеге енгіздік. Процесс прокурор, яғни тергеу басталғаннан бастап қатысады, соттан үкім шыққанға дейін қатысады. Яғни бұл азаматтардың конституциялық құқықтарының бұзылмауына жол бермеу мақсатында және іс бойынша айғақ заттардың заңды жолмен алынуын қамтамасыз ету мақсатында
атқарып жатқан іс-шаралар. Ерназар Смағұлұлы, бүгін біздің студиямызға келіп, осы аудандағы қылмыстардың ахуалы туралы толық ақпарат бергеніңіз үшін алғыс айтамыз. Рахмет, сау болыңыз. Міне, аудандағы қылмыстардың ахуалы осындай. Өз тыныштығымызды өзіміз бұзбайық, ағайын. Тәртіпсіз ел болмайды, тәртіпке бағынған құл болмайды. Осыны ұмытпайық.